14 шілде түнгі 11:30 шамасында Шымкенттегі жол-көлік оқиғасы орын алды. Бұл оқиға Хайтпас екі елді мекеніне жақын айналма жолда орын алған. Онда Hyundai Aventa мен Mazda 626 көліктері соқтығысқан. Mazda басты жолмен Адырбеков көшесіне қарай бағыт алған екен. Ал Hyundai екінші жолақтан шығып кенет осы кезде апат болған. Примерно неше мың келеді? 70-80 мың. Жақсылыққа орай осы апатта ешкім зардап шеккен жоқ, бірақ екі көлікке де едәуір материалдық шығын келген. Қазіргі таңда полиция қызметкерлері жол көлік оқиғасының мән-жайын анықтау үстінде. Ал мына оқиға 15 шілде күні таңғы 5:00 шамасында орын алды. Оқиға Абай даңғылы мен Асқаров көшелерінің қиылысында болған. Mazda автокөлігінің рөлінде болған жүргізуші жолдан шығып кеткен. Куәгерлердің айтуынша, көлік үлкен жылдамдықпен Мангелдин көшесінен Асқаров көшесі бойымен жүріп келген екен. Содан бұрылыста жолдан шығып кеткен газ будкасына келіп соғылған. Куәгерлер оқиға орнына жедел жәрдеммен де қатар өрт сөндірушілерді де шақырған екен. Жүргізуші мен оның жанындағы азаматқа жарақат алған. Оларды жедел жәрдем медициналық қызметі ауруханаға алып кетті. Қазіргі таңда полиция қызметкерлері оқиғаның мән-жайын анықтау үстінде. Ал кешке 9:00 шамасында Сайрам ауданы Ақсүкінтте 5 көліктің қатысуымен жол көлік оқиғасы орын алды. Бұл Абай мен Жібек жолы көшелерінің қиылысында болған. Mercedes автокөлігі Жібек жолымен Шымкентке қарай бағыт алып жүріп келе жатқан. Осы кезде айналма жасап жатқан екінші Mercedes оның жанынан келіп ұрады. Соққы нәтижесінде Mercedes жол жиегінде тұрған Audi, Niva, VAZ автокөліктерін соғады. Қазіргі таңда осы оқиғаның мән-жайын Сайрам ауданының полиция қызметкерлері анықтау үстінде. Және бір жол көлік оқиғасы осы Ақсүкент елді мекені қайтадан Жібек жолы мен Иманали көшесінде орын алды. Мұнда Дэу Матис, 9 модельдегі ВАЗ және Volkswagen көліктері соқтығысқан. Матис Жібек жолы мен Шымкентке қарай бағыт алып жатқан кезде оған келіп ВАЗ соқтығысты. Соққыдан Матис 90 градусқа айналып оған Volkswagen Golf көлігі келіп соқты. Оқиғада Матис жүргізушісі зардап шекті. Оны жедел жәрдем қызметкерлері ауруханаға алып кетті. Қазіргі таңда Сайрам ауданының полиция қызметкерлері оқиғаның мән-жайын анықтау үстінде. Түн жарымда Тамерлан тас жолында орналасқан кафелердің бірінен полицейлерге қоңырау келіп түседі. Айтуларынша, кафедегі екі азамат төбелес астында қалған екен және де жарақат алыпты. Тез арада келген полицейлер оқиғаның мән-жайын анықтауға кірісіп кетті. Үш бала келді. Тағы бір бала шығып, мен қазір жүрмін деп кеттім. Ұрып секіріп кетті. Англияның хозяйкалары нелері ажыратып алды. Сөйтіп мен төл өсігі шамаша өз ұйықтап қалған, бұны текелеп жатыр, мен бір екі деп қалып оны ажыратып алды да мен мынаяқтанандай черный ходынан шығарып алдым. Осыдан кейін полицейлер аумақта шарлай түсті, бірақ шабуыл жасаған азаматтарды ұстау мүмкін болмады. Зардап шегушілердің айтуынша, олар шабуыл жасаған жігіттерді жақсы таниды. Оларды ұстау тек уақыт еншісінде. Қазіргі таңда полицейлер қылмысты іс қозғау бойынша шешім қабылдайды.